Биыл елімізде ең маңызды шаралардың бірі Елорданың 20 жылдық мерейтойы. Астана осы жылдары миллион тұрғыны бар, сәйкесінше инфрақұрылымы еселенген, назарын өзіне аудартатын маңызды оқиғалар өтетін, әлемге танымал шаһарға айналды. Ал осынау сәулетті қаланы салуға әрбір қазақстандық еңбек сіңірді, деді Астананы дамыту мәселелері бойынша жиынға қатысқан елбасы Нұрсұлтан Назарбаев. Бас қаланың мәртебесіне байланысты оның жеке заңы болуы заман талабы. Әсіресе Астананы көркейту бағытында бұл өте қажет. Осы тұста қала әкімі Әсет Исекешев мемлекет басшысына бас шаһарды дамыту жөнінде есеп берді. Келелі кеңесте тағы қандай мәселелер көтерілді? Әріптесім Әсем Қабылбек айтып береді. Осыдан тура 20 жыл бұрын қутақыр жерде тұтас шаһардың тұрғызылатына ешкім сенген жоқ. Арада ондаған жылдар өткенде Елорданы сарыарқа төсіне көшіру тек мемлекеттің дамуы үшін ғана емес, геосаяси тұрғыдан да сауатты шешім болғанын уақыт көрсетті. Бүгінде елордалықтардың саны 1 миллионнан асты. Ал жақында қалада 4-ші аудан, яғни Байқоңыр ауданы құрылды. Бұл қала басшылығына жаңа міндеттер жүктеп отыр. Себебі халықты инфрақұрылыммен қамтамасыз ету керек. Бұл мәселе президенттің де басты назарында. Астана халқының саны өскен сайын құрылыс саласы қарқынды дамып келеді. Жаңа ауданды жандандыру кезек күттірмейтініз. Елорданы одан әрі дамыту мәселелері жөніндегі мәжіліс. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев үкімет мүшелерінен бастап, бас шаһарға жауапты атқамінерлерді түгелдей тегіс жинап кеңесті. Биыл Елорданың 20 жылдығы. Айтулы датаны атап өтуге қатысты дайындық басталып кетті. Қаланың сол жақ шеткі бөлігінен орын тепкен Байқоңыр ауданы жақында құжат бойынша бекітілді. Жалпы аумағы 18129 гектарды алып жатыр. 4 аудан құрдық осы күні қалада. Елорда жалынды жастардың қаласы. Қала тұрғынының орта жасы қазір 30-да. Үшіншіден Астана заманауи технологиямен үздік тәжірибемізді енгізіп отыр. Мұнда әлемге танымал сәулетшілер өзінің үздік жобаларын жүзеге асырды. Бұл үлкен жауапкершілікті жүктейді осының бары. Халықаралық Астана қаржы орталығы құрылды, өзіңіз білесіздер. Ол еліміздегі әлемдік қаржы жүйесіне бастайтын көпір болып саналады. 20 жылдың ішінде біздің бас қаламыз әлем астаналарымен теңдесер батыл қадамдар жасады. Арқа төсінде әлемдік маңызы бар саяси шешімдер қабылданды. Астана ел қазынасына қомақты қаржы құйып отырған донор қалаға айналды. Қазақстанда донор 3 аймақ болса, соның бірі Астана. 20 жыл ішінде қаланың жалпы өңірлік өнімі 4 еседен ұлғайды. Астана инвестиция тарту жөнінде көшбасшылардың бірі болды. 6,5 триллион теңгені үкіметтің бюджетіне қайтадан салу деген мемлекеттен шыққан қаланы салудың өнімінің барлығын қайтарды деген сөз. Астана 20 жыл ішінде 8 триллион теңге немесе 50 миллион доллар ақшаны салды. Бұл Қазақстанға келген 11%, барлық инвестицияның 11%. Шағын орта бизнес өндірісінің өңірлік жалпы өнімі үлгісі 57%-тен асты. Осы секторда жұмыс істейтіндердің үлесі 60%-тен көп. Біздің бүкіл Қазақстан бойынша алдымызға қойған мақсатымыз осындай. Кәсіпорындар еліміздегі барлық шағын орта бизнес өнімінің 1/5 бөлігін шығарады. Бұл қала тұрғындарының әл-ауқатын жақсартуға ең үлкен әсер етіп отыр. Астананың 20 жылдығы барша отандасымыздың ортақ қуанышы. Бірақ президент аста төк шығын шығармай, мерейлі датаны мән мағыналы етіңдер деп тапсырды. Ключевой вопрос, который мы обсуждаем 20-летие, мы все праздники очень любим. Қазақтар той десе, барлығын ішкен асын жерге тастап жүгіретін халықпыз ғой. Поэтому не шумовой эффект создавать. Вот я знаю, что все области хотят принять участие. Все это должно быть в одном русле и солидно использовать эту возможность. Есть. Особенно нажимать на области, может быть, тоже не надо, но кто что может для столицы сделать, пусть делает, но это чтобы было с толком, не просто какой-то памятник построить, там еще что-то, вот для города. Улицы, скверы, парки, объекты какие-то. Уже, может быть, лучше собрать всех и школу в одну построить. В общем, серьезно надо подойти. Елорда ұлтты ұйытып ұрпақтар сабақтастығын жалғайтын жаңашыл орта. Өңірдегі барша жастың арманы. Барлығы бас қалаға қарап, бой түзеп, білім қуып келеді. Қала әкімі Әсет Исекешев студенттерді жатақханамен қамтамасыз етуге қатысты өз жобасын ұсынды. Мы отработали с 4 крупными вузами.
Жатаханаға мұқтаж Астанадағы студенттердің саны 10 мыңға жуық. Бұл тек төрт негізгі жоғары оқу орындарының тәлімгерлері. Бүгінде біз жатаханалардың құрылысы үшін жалпы аумағы 10,5 гектарды құрайтын 10 жер учаскесін анықтап қойдық. Бұдан бөлек студенттерді мейманханаларға орналастыруды жоспарлап отырмыз. Қазіргі таңда қалада 100-ден астам жұлдызсыз қонақ үйлер мен хостелдер бар. Олар мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында студенттерге қызмет көрсете алады. Бұл мемлекет ақшасымен уақытты үнемдейді. Елордалықтар үшін жағымды жаңалық. Келер жылдың күзінде көгілдір отын келеді. Ваше решение в рамках пяти инициатив о газификации центральных регионов страны. Қазіргі таңда қала әкімдігі энергетика министрлігі және Қазтрансгаз компаниясымен бірге жол картасын әзірледі. Бірінші кезеңде 2020 жылға қарай барлық 3 жылу электр орталығын, түтінге тұмшаланған оңтүстік шығыс пен Көктал 1, Көктал 2 шағын аудандарын газға көшіріп, осылайша зиянды заттардың ауаға шығарылуын 30%-ға азайтамыз. Астана бизнес бастайым деушілерге нағыз қолайлы мекен, әсіресе шағын және орта кәсіппен айналысатындар арасында бәсеке жоғары. Недостатки еще есть. Но первое, что бросается в глаза, это участки, мы говорим о малом среднем бизнесе, участки для торговых объектов в городе, жалуются, говорят, получить невозможно. Например, летние места у реки. Получить место так забаррикадировано, говорят, эскизы пронеси, план принеси, бизнес-план принеси. Ходят люди, лето приближается, никто летние места не дает. Кто этим занимается? Қала әкімнің орынбасарлары сұраныс көп болғандықтан тиісті орындар барлығына бірдей жетпейтінін жеткізді. Президент қаладағы тұрғызылған әр нысан халықтың игілігіне жұмыс істеу қажеттігін тағы ескертті. Ғимараттар қаңырап бос тұрмауы керек. Үкімет басшысының маған берген мәліметі қарап шықтым, қалай пайдалану керек. Экспондағы ғимараттарды барлығы бөлімді не істейтінін білеміз. Қаржы орталығына не беріледі, көрмеге не беріледі, IT университетке не беріледі, барлығы белгілі. Тағы да бір ол жерде театр бар екен, Әсет. Кроме вот этого конгресс холла, еще театр есть там, ты знаешь, да? Астананың 20 жылдығына арналған шаралар мамырдан бастап ұйымдастырылады. 700-ге жуық мәдени спорттық шаралар өтеді. Тәуелсіздіктің символына айналған Астананың мерейтойын жоғары деңгейде өткізу баршамызға сын. Елордамыздың 20 жасқа толған мерекесін бәріміз жабыла жақсылап атап өтуіміз керек. Ол елдің қуанышы, Қазақстанның қуанышы, достарымыз қуанатын, қастарымыз күйінетін мәселе. Соны жасайтын жоспарларымыздың бәрін анықтау үшін біз бүгін кездесіп отырмыз. Қаланы қалай салып, қалай көтергеніміз әлі бәріміздің есімізде. Суыққа да, ыстыққа да қарамастан елорданы салуға, дамытуға әр түкпірден келді Қазақстанның барлық өңірлері атсалысты. Бүгінде бүкіл дүние жүзі қызығып тамсанады, әлемдік стандартқа сай заманауи қала салдық. Жалпы кезгілген шахар жаңарып және дамы отырады. Халық саны өскен сайын тұрғын үйге, балабақша, мектеп, аурухана тіпті азық түлікке дейін сұраныс артып отырады. Сондықтан президент мәжілісте айтылған мәселелерді заң жүзінде құжатпен бекітуді ұсынды. Ол қаланың төлқұжаты болуы тиіс. Әсем Қабылбек, Рауан Мыңбай, Ержан Қанапия, Айдос Меделбеков, президент телерадио кешенінің көмегімен, хабар 24.